Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Инстаграмға WhatsApp ссылка қоюды үйренеміз. Мысалы, мынандай ссылка қоямыз. Үстінен бассаңыз, тікелей WhatsAppқа шығатындай WhatsApp ссылка қоюды үйренеміз. Алдымен «Редактировать» дегенге басамыз өзіміздің Инстаграмға. «Веб-сайт» деген жерге барамыз. Мына жерде жоқ деп есептеңіздер. Мысалы, уа, сосын точка ми. Менде автоматически мына жерде, мына жерлерде шығып тұр. Мысалы, автоматически мынандай белгі қоямыз. Сосын жетіден бастаймыз: 7 776. Өзіміздің номерімізді жазамыз. Болды, осылай WhatsApp ссылка деген сразу кіреді. Тексеріп көреміз, басамыз. Осылай WhatsApp ссылкаға, WhatsApp'ымызға тікелей ссылка қойылды. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Қош, сау болыңыздар! Менің каналыма лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар.